мына мен дөңгелекті қай уақытта алғам, қай уақытта жасатам? Біреу 23 мың теңге тұрады. Жанұясын асырау үшін экотаксидің су жаңа көлігін жалға алған адамның бірі Ернат. Алайда табыс табамын деген мақсатына жабайы таксистер тосқауыл қойды. Қазір компанияға күнделікті жоспармен көліктің шығынын қайтып төлесем деумен әуре. Әуежайдың алдындағы тұрақтан жабайы таксистер үш дөңгелегін қатарынан тілгілеп кеткен. Аэропортқа барған едім. Сол жердегі таксистер, местный таксистер алдынан шығып, сен бұл жерден кет, тұрма, бұл біздің орын. Біз бұнда баяғыдан жұмыс істеп келе жатырмыз деп сөйледі. Түсінгенде мен айттым оларға, неге бәрінің мұнда тұруға заңды күші бар. Менде бүкіл документтер бар, лицензия бар. Түсінгенде бәрі түсінген сияқты оған, түсінгенде аэропорттың ішіне кіріп, шықсам үш дөңгелегімді тесіп кетіпті. Ернат болған оқиғаны бірден компания басшысына хабарлап, полицияда шақыртқан. Алайда заңсыз болса да әуежайдың алдын меншіктеп алған жабайы таксистер адам алуға таласып, шетелден тосқауылсыз ағылған қонақтардан қымсынбай ақ жаға жыртысуды, болмаса көзден таса көлікті зақымдауды әдетке айналдырған. Кинули ограждение на машину. Олар біздің компанияға тиесілі такси көлігін зақымдаған. Мәселенің мән жайын білмек болып барғанымызда бізге де шабуыл жасады. Мына жерлерді майыстырып тастады. Оны ұстап полицияға тапсырдық. Аэропорт төңірегінде темір тіреуішті сындырып, оның автокөлігіне зақым келтірген. Қылмыстық кодексінің 37-ші бабының 1-ші тармағына сүйене отырып, бұл опеченник есімді азаматқа келтірілген шығынның 100 айлық есеп көрсеткішіне жетпейтін ескере отырып, оның қылмыстық істі қозғамау туралы арнайы қаулы шығарылған болатын тергеушімен. Алматыда муниципалды такси паркі әкімшіліктің қолдауымен биыл алғаш рет құрылып, күзде жұмысын бастаған еді. Алайда қала көшелеріне шыққан 250 көліктің қызметі көпке ұнағанмен, ол жабайы таксистердің нәпақасын тарылтса керек. В аэропорту самая тяжелая ситуация вообще. Отырғызған адамды алдайды, баратын жеріне толық жеткізбейді. Бағаға да қызмет сапасына да кепілдік жоқ. Әсіресе шетелдік қонақтарды алдайды. Әуежайдың қала ортасына келген қонақтан 40 мың теңге талап еткен оқиғаларда кездескен. Қазір компания жетекшілері полиция мен қала басшыларынан көмек күтуде. Себебі соңғы кезде қаскөй жабайы таксистер бәсекелестерінің су жаңа жол талғамайтын көліктеріне зиян келтіруді желеткен. Экотакси жүргізушілерін соққыға жығу оқиғасы да бүгін тіркелді. Компания өкілдері бәсекелестікке қастандықпен жауап берген жабайы таксистер соңғы 2 айдың өзінде 1 миллион теңгенің материалдық шығынын келтірді дейді. Әмірболат Құсайынұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.